Assalamu alaikum, bәріңізге қайырлы уақыт, сізге де бізге де қайырлы уақыт болсын. Құдай қаласа бүгін бізде кезекті супер эфиріміз. Алдыңғы тақырыптың жалғасы, екінші бөлім, потенциал. Потенциал. Дауыс қалай шығып жатыр? Бір мен оның арасында бағалап қойсаңыздар. Бүгін бізде екінші бөлімі мақсатқа жетудегі кедергілерді шешу. Қандай кедергілер бар? Қандай кедергілер бар? Қалай шешеміз? Осы жайында айтамыз және практика жасаймыз. Құдай қаласа. Окей? Жақсы. Онда қазір бірінші бөлімді кішкене бір қайталап өтейік. Сонымен бастаймыз. Бүгінгі тақырып бұл потенциал, мақсатқа жетудегі кедергіні анықтау. Потенциал дегеніміз не деген кезде? Потенциал бұл бізде нәтиже болып шықты. Потенциал тең нәтиже. Негізінде потенциалдың өзінің негізгі анықтамасын сол бірінші бөлімде ашып айтқан болатынбыз. Сөйтіп қорытындылай келе, біздің қаншалықты потенциалды қоса аламыз, соншалықты нәтижеге қол жеткіземіз. Яғни Алла Тағала әрбір адамға белгілі бір деңгейде, былай дәлел айтқанда, бәріне бірдей потенциал беріп қойған, бірақ адам оны қаншалықты ашалады, соншалықты ол ризықты қабылдай алады, немесе несібесін қабылдай алады. Нығметті, Алланың беріп жатқан нығметін сезіне алады. Сәйкесінше сондай нәтиже алады, сондай нәтижені көреді. Өзінің потенциалынан артық нәтиже көре алмайды. Неге? Өйткені адамның қабылдау деңгейі 100 мың доллар болса, одан артық ол қабылдай алмайды. Өйткені оның потенциалы сондай деңгейде тұр. Ашылған деңгейі. Егер ол миллионға көтерсе, әрине сәйкесінше нәтижесі де сондай болады, Құдай қаласа. Сонымен потенциал тең нәтиже дедік. Окей, окей, өте жақсы. Сөйтіп, потенциалды қосудың үш жолы бар. Ол бірінші, мақсатты нақты дұрыс қою. Мақсат, ол қазіргі біздің мақсатымыз, ол болашақтағы бір нәтиже. Бұл жерде біздің қолымызда келетін нәрсе мақсатты қою. Мақсатты нақты анықтап дұрыс қою. Оны бірінші бөлімде айттық. Содан кейін потенциалды қосудың екінші жолы, екінші қадамы ол мақсатты бөгеттейтін блоктарды шешу. Іштегі негативті қандай да бір наным сенімдерді анықтап, соларды өңдеу, трансформациялау, босату. Бүгін біз осыны қарастырамыз. Сөйтіп, үшінші жолы сол бойыңдағы мықты қабілетіңді қолдану, іске қосу, жүзеге асыру. Міне осы маңызды үш қадам біздің потенциалымызды іске қосады. Сәйкесінше, нәтижеде соған сәйкес бола бастайды, Құдай қаласа. Енді, қалай ойлайсыздар, біздің мақсатымызды бөгеттейтін қандай блоктар болуы мүмкін сіздерге сұрақ? Біз мақсат қойдық. Мысалы, жаңағыдай көлік аламын, үй аламын, табысымды былай жасаймын, немесе денсаулығымды былай жасаймын, немесе қарым-қатынасты былай жасаймын, үйленем, тұрмысқа шығам, балалы болам, бақытты отбасы құрам, бақытты қарым-қатынас жасаймын деп бір мақсатты қойдық, әйтеуір иә. Жалпы үш бағытта мақсат қойылып жатады адамдарда, ол денсаулық бағытында, оның ішінде жаңағы сұлулық та, артық салмақ, кем салмақ, салауатты өмір кіріп кетеді. Екінші ол
қарым қатынас ол өзімен, күйеуімен, жарымен, ата-анасымен, балаларымен, туысқандарымен, тағы басқа, жаңа бақытты отбасы, бақытты тұлға, бақытты ана, бақытты әке деген секілді мақсаттар. Үшінші ол әрине ақша, қаржы. Мысалы, айлық табысым, айлық сыйақым 200 мыңнан 500 мыңға, 500 мыңнан миллионға, миллионнан 3 миллионға деген секілді, немесе обороты осындай компанияның иесі болу, немесе сондай компанияда жұмыс жасау, тағы басқа. Енді әркімде әрқалай, әркімнің мақсаты әрқалай. Бірақ мақсат қойдық, Аллаға шүкір, нақтыладық, бектік. Енді оған жетуде бізде өзімізде іште бүгіттейтін блоктар болуы мүмкін. Сол блоктар, қанша талпынсақ та бізді ұстап тұрады, жібермей тұрады. Жеке өз басымды айтайын, 2015 жылдан бастап мен жеке кәсіпкерлікті зерттей бастадым. Сөйтіп, жаймен-жаймен өзімді дайындадым. 2016-та мен жұмыстан шықтым. 5 жыл бойы жоғары оқу орындарында сабақ бердім. Өмірімде үйтіп жеке өз басыммен жұмыс жасап көрмегенмін. Бірақ мен өзімді дайындадым. Әр түрлі курстарға қатыстым. Бизнес бастау, Ахметбек Мырзаның, одан кейін Мейірбек Мырзаның алғашқы миллион, одан кейін Қуаныш Мырзаның ең алғашқы ана Версус академиясы болған, соған қатыстым. Одан кейін цех Михаил Дашкиев пен Петр Осиповтың курсы. Сөйтіп үйреніп алдым, да, интернет маркетингті, офер жазуды, алып сату, сауда, анау мынау, жалпы өзімде негізі саудаға кішкене тәжірибе бар. Өйткені бала кезімізде қауын саттық, мақта саттық, қарбыз саттық, балмұздақ саттық та. Бірақ маған заманауи техникаларды, технологияларды меңгеру қажет болды. Соны меңгердім. Сөйтіп жұмыстан шықтым, кейін Қытайдан тауар әкеліп саттым. Курстарымды саттым, бірақ жүрмейді. Вот мақсат бар, құралдарды білем, жасап жатырмын, белгілі бір деңгейден көтеріле алмаймын. Яғни менің потенциалым 100%-ке қосылмай жатыр. Түсінбеймін, не үшін бұлай болады, не үшін болды. Сөйтсем, менде ақшаға, байлыққа байланысты блоктар бар екен. Қандай блок? Жай мен ішкі түйсігімен байланысқа шығып тексерсем, көп ақша, мол ақша, байлық бұл қорқынышты нәрсе, бұл қауіпті нәрсе. Себебі сенде көп ақша болатын болса, сенің жаңағы балаларың бұзылады. Ол сенің отбасыңа зиян деген секілді. И сәйкесінше, менің сол ішкі наным сенімім көп ақша табуға кедергі болды. Өйткені менде сондай наным сенім болды. Наным сенім деген сөз құдайдай сенетін ішкі программаларым ғой. То есть менде сондай сенім болды. Егер менде пәленше миллион болатын болса, менің отбасым бұзылады, короче. Ұятқа қаламыз. Оның түп себебі бала кезімізде мен бір әңгіме естіп қалғанмын, жаңа пәленше бір совхоздың директоры өте бай болған, өте бақуатты болған, бірақ бір баласы наркоман болып кеткен. Наркоман болып кетті. И сол кезде мен өзімше шешім шығарып алғанмын. Аха, егер мен де солай байысам, немесе отбасында отағасы бай болса, оның баласы наркоман болуы мүмкін дегендей. И сәйкесінше мен де чтобы балаларым наркоман болмау үшін мен бай болмауым қажет деген сондай наным сенімге мен құдайдай сенгем. Қалай соны анықтап шештім, сауда ұшты, жол ашылды, көз ашылды. То есть ана қойған мақсатыма тез жете бастадым.
Мен де ол кезде айлық табысым плюс минус 200 мың теңге болған. Мен бұл нүкте ретінде 750 мың теңге қойғам. И білесіздер ма, бір жыл бойы 200 мыңнан аса алмаған табыс, айлық табыста 2 айдың ішінде 700 мыңға жетемін ғой. Айлық табыс 700 мыңға жетеді 2 айдың ішінде. Бір жыл бойы 200 мыңнан аса алмаған алмас. Не өзгерді? Сырттан ешнәрсе өзгерген жоқ. Бірақ күшті керемет технологияны қолданған жоқпын. Керемет бір таргет оферді қолданған жоқпын да. Оказывается, алдымен адам өзінің ішкі жан дүниесіндегі белгілі бір негативті наным сенімдерін өзгертпесе, иә, ол қанша жүз жерден талпынсын, иә, жүз жерден мың жерден курс оқысын да, өкінішке орай ода қатты өзгеріс болмайды. Неге? Не себепті? Оның жауабы Құранда бар екен. Оны кейін түсіндім. Рағат сүресі 11-ші аят. Не дейді? Қайсы бір қауым, адам өзін өз өзгертпейінше Алла оның жағдайын өзгертпейді. Өзгертпейді. Сондықтан мақсат қойып алдық, әдемілеп мақсат қойдық, иә, әрекет жасап жатырмыз. Бірақ нәтиже жоқ. Неге? Себебі өзімізде соған сәйкес іште бір блоктар бар. Яғни бұны психологияда жасырын пайда дейді. Жасырын пайда. Яғни менің байымауымның жасырын пайдасы не болды? Балаларымның наркоман болмауын қаладым. То есть сау балалардың өмір сүруін қаладым. Жасырын пайда нормально, круто. Ниетім дұрыс. Бірақ не? Бір жаққа дұрыс болғанмен екінші жаққа минус болып жатыр. Соны мен өзгерттім. Өзгерттім. Яғни негативті наным сенімді позитивке ауыстырдым. Мен бұрыннан бері түйсікпен жұмыс жасап келатқаннан кейін маған ол оңай болды. И сәйкесінше, наверное, менде 2 айда өзгерістерді бірден көре бастадым. Кейбіреуде ол 3 ай болуы мүмкін, кейбіреуде 6 ай болуы мүмкін, кейбіреуде 2 апта болуы мүмкін. Әркімде әрқалай. Бірақ Құдайға шүкір, кеше ғана бір шәкіртім жазады. 2019 жылы там бір 120 марафон, ол кезде 90 марафон болған. Соған қатысқан екен. И там 50 мың табыстан 500 мың табысқа көтеріліпті. Көлік алыпты, үй алыпты. Оны өзім шәкірттермен бөлістім. Иншалла алдағы уақытта сториске салам деп ойлаймын. Көрістер өздеріңіз. 41-ші топта қатысқан екен. Қазір бізде 111-ші топ оқып жатыр. Яғни көрдіңіз ба, именно ішкі түйсіктегі блоктарды шешкеннен кейін адамда бірден өсу, даму пайда болады. И мен түсіндім, оказывается, адамның подсознаниясы сознанияға қарағанда мықты болатын. Иә, біз сознаниямен, санамен басқарамыз, бірақ біздің ішкі түйсігіміз күштірек. Ол жақтағы программалар мықты жұмыс жасайды. Сондықтан сол программаларды өзгерту қажет болады екен. Сөйтіп өзгерткеннен кейін, вау, қарасам сауда жүріп жатыр. Оңай болып жатыр да. Оңай жүріп жатыр да. Мен бұрын қиналып, жаңағыдай өйтіп бүйтіп жүріп жүрген нәрсені, оказывается, өзім ғой, өзім ұмтылдырып жатқан. Өзім солай запрос жіберіп жатырмын ғой. Аллаға. Ішкі дұғам сондай болып тұр ғой. Иә, Алла, мені көп ақшадан қорға, әйтпесе мына балаларым бұзылады, мен бұзыламын, отбасым бұзылады. Иә, Алла, деп солай өзім ішкі дұға жасап жатырмын да. Ішкі наным сенім ол сондай. Ол ішкі дұға секілді. Қалай ол ішкі дұғаны өзгерттім, мен қалай өзгерттім, бір жалпы мән мағынасын айтайын. Нақты қалай өзгерткенім есімде жоқ, бірақ мағынасы мынандай. Мен бай болған сайын ол менің отбасымның өркендеуіне, балаларымның жақсы оқу, сапалы оқу оқуына, дамуына, өзімнің де отбасымның дамуына үлкен себепші, ықпал етуші деп сондай мағынада ауыстырдым. Яғни керісінше ол маған мотивация болды да. И все. Жаймен, Аллаға шүкір бола бастады да. Жаңағы сауда бола бастады. Идеялар келе бастады. Мен жаңағы тауар кәсібінен
инфа кәсіпке ауыстым. Инфа кәсіпке ауыстым. И вуф кеттік. Яғни бұрынғы кішкентай трактормен жүрген алмас, уже үлкен фурамен жүретін болды. Вау, оказывается, это действует деп. Сөйтіп жаймен ары қарай ішкі өзімнің блоктарымды анықтай бастадым. Сөйтіп жаймен трансформациялай бастадым. И сәйкесінше бірден нәтижелерді көре бастадым, Аллаға шүкір. Жақсы ма, жаман ба? Екеуі де емес, екеуі де емес. Просто жасау қажет. Нақты алгоритм бар. Жасаймыз, істейміз. И все. Әрекет. Түбі сосын берекет болады. Бірақ дұрыс нәрсені дұрыс қып жасап болды. Енді сіздерге сұрақ, қалай ойлайсыздар? Қандай блоктар болуы мүмкін адамда? Масатқа апаратын жолдағы қандай кедергілер болуы мүмкін? Ең бірінші номер бір кедергі бұл қорқыныш. Қорқыныш. Қандай қорқыныш? Өйткені менде сондай қорқыныш болды, дұрыс па? Егер мен байсам, менің ақшам көп болса, мен егер миллиондар табатын болсам, жаңағы совхоздың директоры секілді миллионер болатын болсам, онда менің ұрпағым шіриді, бұзылады, көрдіңіз ба? Қорқыныш қой. Қорқыныш, иә, қорқыныш. Немесе кімде тағы қандай қорқыныштар болуы мүмкін? Мысалы, қазір елестетіңізші, иә, сіз миллионер болсаңыз, иә. Сізде қазір айлық табысыңыз қанша, соны 10 есе көбейтіңіз. Мысалы, 100 мың болса миллион, миллион болса 10 миллион да. Ай сайын сіз осындай ақшаны алып жатсыз, тауып жатсыз, сізге түсіп жатыр. Шотыңызда сол ақша түсіп жатыр. Үйіңізде сол ақша келіп жатыр. 10 есе, 10 есе, 10 есе. Минимум 10 есе көбейтейікші, 10 есе, 20 есе қаласаңыз. Көбейтейік. Сол кезде, сол ақшаны да, просто банкоматта міне сізді шотыңызға түсті, иә, 10 еселенген ақшаны түсті, соны барып банкоматтан алайын деп жатырсыз, артыңызда адамдар тұр. Қандай сезімде боласыз? Қорқасыз ба, қорықпайсыз ба? Ақшаны алып кетемін ба деп. Егер кішкене болса қорқыныш болса, қобалжу болса, это уже знак. Это уже знак. Қай бір жылы жаңа квартира алатын кезде қолма қол аламыз деген ақшаны сөйтіп белгі бір соманы да қолма қол аламыз деген, сол қолма қолды алып жаңа үйге әкеп қойсам, и қорқыныш билейді ғой жаңағыдай. А вдруг біреу ұрлап кетсе, а вдруг мен жоқ кезде үйтіп кетсе, бүйтіп кетсе же, вау, оказывается менде қорқыныш бар екен ғой деп ше. Сол кезде білмеймін қанша миллион болғанын, бірақ сондай қорқыныш менде шықты сол кезде. И мына ана қолма қол ақшаны ұстап әкелген кезде біртүрлі сондай бір сезім болады. Шотта тұрған кезде ол қорқыныш болған жоқ, именно қолға алған кезде қорқыныш болды. И дереу онымен жұмыс жасадым, Аллаға шүкір, әйтеуір кейін одан да жақсырақ кеңдеу, квадратурасы кеңдеу үйге қол жеткіздік Алланың қалауымен. То есть көрдіңіз ба, Алла Тағала солай бізге белгі береді екен да, сен алдымен мына сомаға дайын бол, содан кейін барып мен саған беремін деген дейді. Аз деген ой жетпейді, осы ақша аз. Мен қорқам, я қорқыныш бар, не істеймін деген қорқыныш бар. Мен қорықпаймын, жұмсаймын деген қуаныш дейді. Аха, өте жақсы, өте жақсы. Вот, көрдіңіз ба? Енді тағы бір кедергі бар, ол ақшаны не істеймін деген. Сондай сұрақ болады ма? Мысалы, егер мен 10 миллион тапсам ай сайын, немесе 1 миллион тапсам ай сайын, да, 10 есе көбейттік қой бір соманды. Ол ақшаны мен не істеймін? Не істеймін? Егер не істеймін деген сұрақ болса, это тоже негізінде блок. Блок. Не істеймін мен ақшаны? Не істеймін? Ал жаңағы көлік алдым, да? Келесі ай не істеймін? Не істеймін ол 10 миллионды? Ал киім алдым, шіреніп алдым. Одан кейін не істеймін? Не істеймін? Не істеймін? 10 миллионға тамақ алмаймын ғой енді. Дұрыс па? Жүрегім дүрсілдеп тұрып қорқамын дейді. Ну вот, әлі алмаған, әлі таппаған ақшаға уже қорқып жатырмыз. Көрдіңіз ба? Енді ойлаңызшы, қалай ол сізге келеді? Келеді емес, қалай оны сіз қабылдайсыз? Негізі кеп тұр ол. Құдай шексіз беріп жатыр, миллиардтап беріп жатыр. Кейбір адамдар миллиардтап тауып жатыр, да? Сағатына миллион тауып жатқандар бар. Сағатына. Сағатына. Қалай, а? Сағатына. Сонда 24 сағатта 24 миллион тауып жатыр күніне, да? 10 күнде 240 миллион теңге тауып жатыр. Теңгемен, да, доллармен тауып жатқандар бар. Оларға норма ол.
Норма. Норма. Ал биз жай жанагындай 240 мың теңгенин өзүн калтамызга салып жүрө алмайбыз да мисалы да. Көрдүңүз ба? Кайда жатыр да? Сәйкесинче, ну кайдан калай болсун бизде ондай акча. Акча. Мен акчага катысып айтып жатырмын да. Басқа да катысты максаттар бар ғой мисалы да. Мысалы, кандай тагы? Ер адамға байланысты алайық. Мысалы бір әйел кісі, әйел бикеш дейік, бикеш, қарындас дейік, жасы 20-ға толды, 23-ке толды, 25-ке толды, 30-ға толды, 35-ке толды. Бірақ әлі тұрмысқа шықпайды. Ниеті бар, сұрасаң, ниетің бар мысың? Ниетім бар, тұрмыс құруға ниетім бар, бақытты ана болым келеді, бақытты отбасы құрғым келеді, бақытты әйел болғым келеді, бірақ әлі тұрмысқа шықпайды. Мақсат бар, әрекет те бар, кездесіп жүр, бірақ тұрмысқа шықпайды. Не үшін білесіз ба? Өйткені іште еркектер, олар қандай? Сұм. Еркектер, олар қатыгез. Еркектерге сенуге болмайды. Еркектер сені үйтеді, бүйтеді. Олар қауіпті. Осындай қорқынышты наным сенімдер болуы мүмкін. И сол нәрсе жібермейді ол нәрсе. Жаңағыдай бақытты әйел, бақытты ана болуға. Немесе сондай еркекті кездестіреді. Сондай сұм болатын, алдайтын, азғыратын, қорлайтын да әркімдер қалай. Екінші кедергі бұл сенімсіздік. Сенімсіздік. То есть мен оған лайықты емеспін, мен оған күшім жетпейді, мен қайдан табам ол ресурсты, вообще мен кіммін дегендей. Шын мәнінде сенімсіздік әдетте ол әртүрлі жағдайда орнасуы мүмкін. Ол жас шақта болуы мүмкін, ол мектепте немесе балабақшада тағы басқа. Бір ситуация болды сол кезде. Ол бойында сенімсіздікті сезініп, соң өзіне қабылдап алды. Бір іс бастасам, менде ешқашан болмайды дегендей. Немесе жалғыздық сезім. Мен жалғыз өзім не істей аламын? Кім маған көмектеседі? Мен әлі баламын ғой. Мен әлі ешқандай досым жоқ қой. Менің ешқандай танысым жоқ қой. Біздің әулеттен, біздің тұқымнан вообще ондай кәсіпкер жоқ, миллионер жоқ шықпаған деген секілді болады. Өзін жалғыз сезінеді. Жалғыз сезінеді. И сәйкесінше қандай мақсат қойса да, ол жалғыздық сезімі оны алға қарай қадам басуға, нық қадам басуға, сенімді қадам басуға кедергі болып тұрады. Неге? Өйткені енді бастайын десе өзін жалғыз сезіне бастайды. Лучше осы топпен бірге болайын, осы жерде жүрейін. Өмір бойы жұмыс жасамайын да, мен лучше осы жерде отырайын дегендей да. Вот, кімде осындай бар? Плюс қылып қойсаңыздар болады. И төртінші негативті наным сенімдер. Яғни қандай? Ақша ол қолдың кірі. Ақша ол қолдың кірі. Не деуші еді тағы? Арпа бидай ас екен. Алтын бір нәрсе тас екен деген бар ғой тағы, иә сондай кеңес одағында шыққан мақал мәтелдер, әсіресе кедейлікті жақтап байлықты даттайтын мақал мәтелдер сол кезде ойдан құрастырылған деп ойлаймын негізінде. Тағы қандайлар бар, тағы сондай вот. 100 сомың болғанша 100 досың болсын да, вообще келіспейтін мақал мәтелдерді. Причем тут 100 дос и 100 сом да, екеуі келіспейтін нәрсе. А что, былай айтуға болмайды ма? И 100 сомың да болсын, и 100 досың да болсын да. Вот. Көрдіңіз ба? Сондай, вот осындай негативті наным сенімдер, иә, қарапайым наным сенімдер да адамды жібермейді ше, жібермейді. Өйткені өзі соған сеніп тұр ғой. Өзі соған иланып тұр, өзі соған құдайдай, имандай сеніп тұр. Қалайша одан кейін оның ішкі түйсігі оның қойған мақсатына қарай жұмыс жасайды, жасамайды. Өйткені өзі кедейлікке сеніп тұр. Кедейліктің кедейлікке апаратын
наным сенімдерді өзіне орнатып алған, и ол жерде ешкімді кінәлаудың қажеті жоқ. Қай бір күні ыстық суда барып отырсам, жаңағы тек қана ер кісілер ғой, ер кісілер, и бір кісі балаларымен келіп тұр екен да, жаңағы бір жігіттермен сөйлесіп жатыр, жаңағы танысып бүйтіп. Мен мына жақта сырттай тыңдап отырмын. Сонда бір әңгіме қозғалып кетті, жаңағы міне мына ыстық су, бұны құдай беріп жатыр, бұлар болса бұны коммерцияға айналдырып, ақшаға айналдырып, жаңағы үйткен бүйткен анау мынау қазір бай, жаңағы не деуші еді, бай болсаң халыққа тегін бермейсіңдер ма, немене мынау бүкіл байлықты жинап алып қайда тығып жатсыңдар деген секілді сондай агрессиямен айтып жатыр да енді жаңағыдай. И сосын мен өзімнен сұрадым да, бұл адамның наным сенімі сондай болып тұр да, сондай болып тұр. Енді Алла Тағала оған миллиард беріп тұрған шығар, ризық миллиард. Бірақ мынандай наным сеніммен анандай миллиардты қабылдай алмауы мүмкін да, өйткені қалай қабылдайды? Өйткені байларды әбден жек көріп даттап жатса, то есть өзінің бай болуына балта шауып жатса, қалай адам бай болады ше? Ешқалай әрине. Содан кейін мен өзімнен сұрадым, қандай сабақ үйретіп жатыр Алла Тағала бұл адам арқылы маған, қандай сабақ үйретіп жатыр? Сонда мынандай сабақ келді: Алланың шексіз беріп жатқан дүниесін шектеме деген. Шектеме. Ол Алланікі. Ол байлардікі емес негізінде да. Алланың беріп жатқан дүниесін адамға жатқызуға болмайды негізінде. Оны Алла беріп жатыр. Оған беріп жатыр. Значит, ол белгі. Сен егер соны сұрасаң, сол байлықты саған да береді деген белгі. Сондай инсайт болды менде, сондай сабақ алдым. Не қайта ол кісілерге рахмет айттым, осындай сабақ үйретуге себепкер болған үшін. Вот. То есть біздің ойлау жүйеміз осылай ауысса, біз кез келген ситуациядан сабақ алып алға жылжып кетеміз негізінде. Түсіндіре алдым ба? Өзге елде сұлтан болғанша өз еліңде ұлтан бол. Вот, көрдіңіз ба? Вообще не в тему да негізінде. И өз еліңде де өзге елдерде сұлтан бола бер. Дұрыс па? Султан бейбарыс да, өзге елдің сұлтаны болды ғой, дұрыс па? Нормально, нормально. Значит, өзге елден сұлтан болуға болады, и өз елінде де сұлтан болуға болады. Окей. Мақсатқа апаратын жолдағы кедергілер менің білуімше осы нақтылар. И осы кедергілерді жаймен шешу қажет деп ойлаймын, егер болса, болып жатса. Вот. Енді мен адамдардың ішкі түйсіктерімен жұмыс жасағаннан кейін менде адам өзі сөйлесіп жатқан кезде бірден сезініп байқап отырамын, мына кісіде мынандай наным сенім бар екен, мына кісіде мынандай наным сенім бар. Бірақ ол кісіге айтпаймын. Неге? Өйткені ол адам оған әлі дайын болмауы мүмкін да. Сондықтан мен тек ақша төлеп келгендерге ғана айтамын, өйткені ол адам дайын. Айтпақшы, осы соңғы аят сырлары сабағында Құрманғазы мырзаның сабағы бар, соған қатысамыз. И сол жерде қай сүре екені есіме түспей тұр, сол сүренің 52-ші аятында ғой деймін, қателеспесем. Былай айтады: пайғамбар саламға, егер де пайғамбар саламға бүйтіп оңаша отырып кеңес алғыларың келсе, сендер мұқтаждарға садақа беріңдер дейді. То есть кеңес алмас бұрын алдымен мұқтаждарға садақа беріңдер дейді. Енді пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам ол садақаны алмайды, сондықтан мұқтаждарға беретін болған. Соның қазіргі заманғы тәпсірі: егер сен біреуден бір оңаша кеңес алғың келсе, алдымен оның ақысын төле деген сөз. Вот, көрдіңіз ба? То есть сіз егер бір пайдалы білім алғыңыз келсе, иә, бір оңаша жақсы бір кеңес, ұсыныс, лайфхак алғыңыз келсе бір адамнан, мысалы менен деп қойыңызшы, иә, менен бір жеке терапия алғыңыз келсе, онда ақысын төлеңіз. И сіз еще сосын айтады, ол жасаған садақаларың өздерің үшін дейді. Яғни сіз маған ақы төлесеңіз, иә,
тренингке катышуу үчүн, курсқа катышуу үчүн, жеке терапияга катышуу үчүн или мен бирөөнүн курсуна катышуу үчүн акысын төлөсөм, ал шын мааниде маган пайдалуу экен. Биринчи орунда мен үчүн пайдалуу. Неге деген себепти суроо туулайт? Үйткени адам соган дайын болот экен. Адам соган дайын болот экен. Анау сонда ана пайгамбардын саусулам айтатын өсиетине ана адамдын бүкүл ой өрүсү, ынтасы, угуп алуу кабилети ашык болот, дайын болот, онун түйсүгү ашык болот. Сол бирден кабылдайт. Түшүнүп алдың ба? Вот сондуктан курсга төлөгөн акча, жана тренингке төлөгөн акча, билимге төлөгөн акча ол эң биринчи өзүңүз үчүн. Сиз ашык болосуз. Окей? Түшүнүп алдың ба? Енді сұрақ туындайды. Не істейміз? Иә. Қазір біз практика жасаймыз. Дайынсыздар ма практика жасауға? Бірақ практикаға дейін мен сіздерге бір хабарландыру айтайын. Бұл нүктеге бару жолындағы кедергіні шешу үшін өмірімді 20-23%-ке жоспарла онлайн офлайн тренингке шақырам. Енді алдымызда 2023 жылы қоян жылы келе жатыр. Иә, қоян жылы туылғандар бар ма? Сіздерге респект. Менен бір жас үлкендер олар, қоян жылғылар. 87 жылдар ғой, иә? Қоян жылдар. Келесі жыл қоян жыл, сіздердің жылдарыңыз. Бірақ бұл жылға мақсат қоймасақ, онда әрине тағы да бір жылды өткізіп аламыз. Менде мынандай қағида бар. Мақсаты бар жыл берекелі жыл. Мақсаты жоқ жыл берекесіз жыл. Егер келесі 23 жылымыз берекелі болған қаласақ, иә, қалаймыз ғой енді. Кім қаламайды берекесіз болған? Кім қалайды берекелі болған? Айтыңыздаршы, кім қалайды берекелі болған 23 жылдың? Қаржы жағынан да, қарым-қатынас жағынан да, денсаулық жағынан да, саяхат жағынан да, егер берекелі болған қаласа, ендеше мақсат қояйық. Реально мақсат қояйық келесі жылға. И соны түйсікке бекітейік. И ол мақсатқа жетуде қандай кедергілер бар, соны бірден шешіп тастайық. Осы жылда шешіп тастайық, алып тастайық. И сол нәрсені мен сіздерге үйрете аламын. Өйткені 14 жылдық тәжірибе бар, адамның ішкі түйсіктерін жұмыс жасап үйреніп қалдық. Жаңа мен қалай өзімнің кедергімді шештім, 2 айда, 1 жылда жетпеген нәтижеге 2 айда жеттім ғой. И сол секілді именно ішкі кедергіні шешкеннен кейін ғана бізде прогресс болады. Алдында бір кісі комментарийге жазыпты, менің былтыр жазған мақсаттарым ешқайсысы орындалмады дейді. А мен сұрадым, сіз біздің тренингке қатыстыңыз ба деп. Жоқ, қатысқан жоқпын дейді. Ну вот, өйткені біздің тренингте біз жай ғана мақсат қоймаймыз, ол мақсатқа жетудегі кедергілерді анықтап трансформациялаймыз. То есть өзгертеміз, өңдейміз. Вот содан кейін әрине жету оңайырақ болады. Вот. Ендеше берекелі болған қаласа, онда осы өміріңді 20-23 процентке жоспарла тренингке шақырамын, ұсынамын. Алматыға келіп қатысуға болады. Келе алмасаңыз онлайн кесілген мемлекеттен, кесілген жерден қатыса аласыз. Нормально ғой? Нормально. Кешеден бері адамдар тіркеліп жатыр. Аллаға шүкір. Енді кім қатысы келеді осы тренингке? Кім қатысуды қалайды? Бағасы осындай. Онлайн 15 мың теңге, офлайн VIP 80 мың теңге. Және VIP плюс бар, 2 күндікке қатысылады. VIP 1 күндік, VIP плюс 2 күндік. Осы тренингке. Яғни бұл баға, бір жылдық мақсатты жүзеге асыруға көмектесетін бағада. И реально, мысалы, сіз келесі жылға бір көлік қойдыңыз да. Мысалы, Toyota Corolla, Toyota Camry. Орташа есеппен олардың бағалары су жаңа қанша? 12 миллион мен 18 миллионның арасында. Егер сіз су жаңа көлік алып атсаңыз, жағы шәкіртім секілді, 19 жылы мақсат қойды, и білмеймін қай жылы, 20 жылы алды ма, оны жазбапты, бірақ көлік алдым деп, Toyota. Toyota қандай деді, есімде жоқ. И орындалды. Егер де біз, мысалда, VIP болсын, онлайн болсын, VIP плюс болсын, осы ақшаны төлеп, 18 миллиондық или 15 миллиондық, 10 миллиондық көлік алып жатсақ та, енді Алланың қалауымен, да? Ақталды. Ақталды емес, даже білмеймін енді, миллион десе ақталып тұр да, ол уже, да. Мен сіздерге бір нәрсе айтайын. Егер де біз ішкі түйсігімізге мақсатымызды, программамызды дұрыс қойсақ,
Ya dürüst koysak Allah'ın kalamen o yetimi hiçbir orunduladı. Allah'ın kalamen o yetimi hiçbir orunduladı. Bizim ışkı tüysügümüz ya o da reyani küştü jumuşasaydı. Prosta biz onu dürüst kollanbay jürümüz negizinde. Kançama adamlar kalagan adamga turmuşqa çıkıp jatır. Kançama adamlar bala tuup jatır. Kançama adamlar üy alıp jatır. Kançama adamlar kölük alıp jatır da. Осы ішкі түйсігін дұрыс қолдану арқылы Алланың қалауымен де. И о Алла Тағала бізге сондай нығмет беріп қойған, білмеймін енді не үшін оны қолданбай жатырмыз. Наверное, білмегендіктен көп адам оны білмейді қалай қолдануды. Бірақ анау Джон Кек қақсап жүр да неше жыл бойы. Әй, түйсіктеріңді дұрыстаңдар, түйсіктеріңді қосыңдар. Оны дұрыстамасаңдар бәрі бекер деп ше. Анау Валерий Семенов қақсап жүр. Әй, түйсіктегі негативті программаларыңды шарт тастаңдар, әйтпесе өмір бойы ауырып өтесіңдер. Неше жылдан бері қақсап жүр ана «Возьми свою болезнь» деген кітабы неше рет басылып шықты, бүкіл әлемге таралып жатыр да. Мына жақта мен айтып жүрмін да, 14 жылдан бері ай жандарыма түйсіктерімді қосып, реально бақытты, бай, қуатты болатындай, тұлға болатындай программаларды қоспасаңдаршы, болды ғой, ары қарай қимылдау оңай жеңіл болады ғой. Вот. Неше күн болады? Бір күндік программа негізі, бір күндік бар. Сосын қосымша екінші күндік программа бар. Ол VIP плюс екінші күндік программа бар. Негізінде тренинг бір күн болады. Бір күн болады тренинг. Екінші күні біз қосымша интенсив өтсеміз. Қосымша, енді олар VIP плюстер. Бірақ мен сіздерге 24 сағатқа күшті сыйлық бергім келіп отыр. Бүгін ертең Алланың қалауымен онлайн қатысу 9999 теңге. Келіп офлайн VIP қатысу 49900 теңге. Күшті ма? Күшті ғой. Ал екінші күн тағы да қатысам десеңіз, екінші күні бізде 3 сағаттық интенсив болады тренинг. Сосын таудың етегінде балқымыз болады. Одан кейін боулинг болады. Одан кейін кешкі рухани ас болады. Ал бірінші күні тренинг болады, яғни негізгі тренинг болады. Сосын кешкі рухани ас болады. Рухани жаңағыдай кешкі аста әңгімелесеміз, ары қарай қосымша сөйлесеміз, тағы басқа. Ал онлайн бүкіл тренингке қатысасыздар, онлайн көресіздер. Материалдар, видео материалдар беріледі, чек-лист беріледі. Бір жыл бойы сақталады, бір жыл бойы қайталап көре беруге болады. Тек таратуға болмайды ешкімге. Сұрап жатса сатып алсын. Алланың қалауымен. Окей, келістік қоя. Кім келісті плюс қойса. И тіркелу нөмірі жазып өтейін. Мына жерге нөмірге жазып осы нөмірге, осы WhatsApp-қа бірінші осы нөмірге бір звондап қойсаңыздар, сосын сақтап алсаңыздар, Кәмшат ханым деп. Сөйтіп WhatsApp-ы шығады, WhatsApp-ына жазсаңыздар, өмірімді 20-23 процентке жоспарла тренинге қатысқым келеді деп. Немесе менің Instagram профилінде сілтеме тұр. Сол сілтемеге бассаңыздар, тікелей сайтқа түсесіздер. Сайт арқылы тіркелуге болады Алланың қалауымен. Все, тіркелесіз, сізге чек-лист беріледі. Ол чек-листте осы жылға қорытынды жасау қажет. Ана 8 пункт бар, сол 8 пункт бойынша қорытынды жасайсыздар. Оның бүкіл мысалдарымен көрсетіп қойғанмын. Вау, уже тіркеліп жатыр Бақытгүл ханым. Ой, қош келдіңіз Бақытгүл ханым. Және келесі жылға уже жаймен сіздер мақсаттарыңызды қоя бастайсыздар. И тренингте біз оны ішкі түйсігімізге енгіземіз. Окей? Бәрін оңай жеңіл тиімді жасап қойғанмын. Әдейі сіздер үшін. Тез оңай жеңіл қабылдау үшін. Аха. Жауап бермей жазсам, мүмкін үлгермей жатқан шығар, сізден басқа да қанша адамдар жазып жатыр. Жазып бір аудиозвонок жасап қойсаңыздар, сіздерге міндетті түрде жауап береді. И мына Каспи Голд көрсетіп қойдым. Осы нөмірде Каспи Голд бар. Чек пен атыңызды WhatsApp-қа Кәмшат ханыма жіберу қажет. Бір скриншот жасап алсаңыздар, чтобы сақтап алып. Сосын осы сабақтың астына мен тағы да көрсетіп қоямын нөмірлерді, реквизиттерді. Қалай тіркелуге болады, қайда жіберуге болады, қалай сұрауға болады дегендей. Және осы нөмірде Халық банкте де болады. Халық банк арқылы да төлеуге болады. Келістік қой. Окей. Кімде қандай сұрақтар бар,
сұрақтар болса мен жауап берейін. Сөйтіп практикаға көшейік. Офлайн нешесі деген ғой? Офлайн 25-ші желтоқсан. Осы аптаның аяғы, осы алдымыздағы жексенбі күні болады. Негізгі тренинг 25-ші желтоқсан күні. Қосымша жаңағы тағы мерекелік емес, яғни қосымша интенсив, иә, екінші күні болады. Ол 26-шы желтоқсан. VIP тек 25-іне қатысады, VIP плюс 25-26-сына қатысады, екі күнге қатысады. Бағасы қалса, жаңа айттым ғой, жаңа бағасын. Онлайн қалай? Ол прямой эфирмен қатысу керек па дейді? Онлайн бізде вебинар ретінде жүреді. Тек сілтеме арқылы кіресіз дейді. Және егер ол уақытта көре алмасаңыз, запис сақталады. Кесілген уақытта ашып көре бересіздер. Нормально. Нормально. Мына жақта бір-бірімен ойнап жатыр адамдар. Алла разы болсын дейді. Алла разы болсын, ұстаз. Өткен жылы осындай тренингке қатысып, мақсаттың 80%-ына жеттім Алланың қалауымен. Берекетін артырсын деп тілекшімін. Ай, молодец міне. Былтыр қатысқан шәкірттердің жауабы. Бар ма араларыңызда тағы былтыр қатысқан, мақсаттарын қойған адамдар? 23-ші жылға жаңа мақсаттар дайын. Орындалатынына 100% сенемін. Себебі тренингтегі техникалар мықты жұмыс істейді дейді. Рахмет. Неше күн болады? Бір күн болады, 25-ші желтоқсан алдымызда. Бұл жылына бір рет болады, жандарым сол. Жылына бір рет болатын тренинг, бұны енді барынша берекелі қылып өткізу қажет деп ойлаймын. Окей. Онда қанекі бір-екі адаммен сөйлесіп көрейік, блоктарын аттап көрейік, мақсатқа байланысты. Кім келесі жылға қандай мақсат көздеп отыр, жазса. Так, Алмас ұстаз, тұрмысқа шыққым келеді, бірақ мен тез шешім қабылдап сендей блокқа қоя беремін дейді. Охо-хо-хо. Онда қазір звондап көріңіз маған. Не үшін сіз оларды блокқа қоя бересіз? Тексеріп көрейік. Окей. 8702 408 да? Нана-нана-нана деген нөмірге хабарласамыз. Мақсатқа жету кедергісі. Саламатсыз ба? Келер жылы офлайн көрім келеді. Супер. Олдырған мақсаттарын төртеуі де орындалды. Машалла. Мен қатысқанмын, үй алдым дейді. Оу, супер. Құтты болсын. Жұмайсыз ба? Деп ба? Окей, көрейік бірінші адам. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Эфирдесіз. Саламатсыз ба, Алмасыз. Қалайсыз? Рахмет, жақсымын. Атыңыз кім? Перизат. Перизат. Қай қаладан болдыңыз? Шымкент. Шымкент. Шырайлы Шымкент. Ауа райы қалай болып жатыр Шымкентте? Жақсы, күн жылы. Көк шөп шығып жатыр дейді, рас па? Иә, шығып жатыр. Машалла, күшті ғой. Шымкентке көшіп кетейін ба деген екен баяғыда бір кісі. Жақсы, қандай мақсат қойып жатырсыз келесі жылға? Келесі жылға бай қуатты, бақытты, ана бақытты әйел болу. Мен тұрмысқа шығу мақсатым. Бойдақсыз ба? Иә, бойдақпын. Нешедесіз? 37-дем. 37, нормально, тамаша, енді-енді ашылып атқан, енді-енді сондай. Не деуші еді андай? Ер жігітте анау ең ашылған кезеңі 25 дейді ғой енді. Бірақ негізінде 30-35 қазіргі уақытта орташа есеп адамдардың пісіп үйленетін, отбасы құратын кезеңі 33-тен там 37 жыл 37 жастың арасында екен. Сұрағым, Алмас ұстаз, мен сіздің курсыңызға қатысқан. Да, қай курсқа қатысыңыз? 101. 101, 101, 101. Бәрін өттіңіз ба?
бәрін өттім. Мен де өзгерістер болды. Бірақ осы өзгер мені әлі өзім білмеймін, шеше алмай жатырмын. Қанша жұмыс жасап жатырмын, сонда да нені шеше алмай жатырсың? Мысалы кездескен ер адамдармен біраз сөйлесем да, сосын ұнамаса мындай тез маған олар тез шешім қабылдау керек сияқты. А, жаңа сіз ғой жазған иә? Иә, иә, мен. Блокқа қойып тастаймын деп? Иә, иә. Блокқа қойып тастай беремін. Енді сұрақ, не үшін блокқа қоясыз? Қалай десем, блокқа қойсам ұмыту мақсатында. А, не үшін ұмытқыңыз келеді? Ау? Не үшін ұмытқыңыз келеді? Білмеймін, өзім білмеймін соны. Блокқа қойсам, мына жағым жеңілденетін сияқты, сосын қойып тастаймын. Вот мысалы кездестіңіз, иә, кездесіп жүрдіңіз. Иә. Yeah. Да. Содан кейін именно қай сәтте сіз блокқа қоя бастайсыз? Бір сөз айтқанда ма, ұсыныс жасағанда ма, әлде шақырғанда ма бір жаққа? Жоқ, бір жаққа шақырған емес. Араласамын кәдімгідей. Сөйтіп, ұсыныс жасады. Оған да келістім. Бірақ, қайсың бай, ұрысып қаламыз, мінезін көрсетеді, сосын мен де мінезімді көрсетемін, өзімнің шарттарымды қоя бастаймын. Яғни шарттарым қазір орындалмаса, значит сен маған лайық емессің деп ойлаймын дағыны. Сөйтіп давай деймін да. Давай до свидания, да? Иә, давай до свидания. Окей, окей, окей. Жақсы, көз жұмып көресіз ба? Жарайды. Көз жұмып көріңіз. Жұмдыңыз ба? Иә, жұмдым. Окей. Енді елестетіп көріңіз өзіңізді, жаңағы бақытты, бақытты, байқуатты, перизатты елестетіп көріңіз болашақтағы. Бақытты, байқуатты, перизат, әйел, әйел ретінде, да? Бір ер азаматтың бақытты әйел ретінде, или бақытты еркектің бақытты әйел ретінде, және бақытты ана ретінде, иә, бақытты балалардың бақытты анасы ретінде. Иә, уже олар болып жатыр, болды дейік, иә. Мхм. Не көріп жатсыз? Қандай сезім болып жатыр? Өзімнің күліп жүргенімді, қасында балаларым барын, ер адам қасында, бірақ көбінесе балаларымды көріп жатамын, ер адамның онша енді. Аха, енді ол жаңа нан тауып жүр ғой енді түзде. Сіз үйде балалармен, да? Аха, ахихи, бақытты балалар, бақытты ана. Күшті сезім ғой, а? Күшті сезім, да? Сезім, сезім күшті ма? Иә, жақсы әрине. Сезім күшті, окей. Осы бейнені оң қолыңыздың алақанына орнатыңыз. Оң қолыңыздың алақанына орнатыңыз. Орнаттыңыз ба? Сіз қазір қай қолмен ұстап тұрсыз телефонды? Сол қолмен. Сол қолмен. Сол қолыңыз бос емес па енді? Бос емес. Мхм. Оң қолыма орнатайын ба? Оң қолыңызға жаңағы бақытты ананың, бақытты перизаттың, әйел ретінде, ана ретінде образын орнатып қойыңыз. Орнаттыңыз ғой, иә? Мхм. Орнаттыңыз, окей. Енді телефоныңызбен құлағыңызбен қысып ұстаңыз. И сол қолыңызға, сол қолыңызды босталасыз ба? Иә, бос қолым. Вот, сол қолыңызға, сол қолыңызға қазіргі перизаттың бейнесін орнатыңыз. Вот, дәл қазіргі халдегі перизаттың образы, бейнесі қандай? Қазіргі бейнемді елестетейін ба? Иә, иә, қазіргі бейнені. Елестетейін ба? Менде кейде жалғыздық сезімі сезіледі да, сол содан кейде өзім қалайша кейде жылап та аламын, жалғыз сезімім болып, соны елестетейін, иә, сол қолыма. Білмеймін, дәл қазіргі сіздің халіңізді көрсететін образ. Хорошо, түсіндім. Иә, қандай бейне шығады, қандай образ шығады? Енді сәл мұнайған. Иә. Сәл мұнайған. Мхм. Елестеттім. Қолыма okay. ұстадым. Мұңайған. Мұңайған.
Қандай сезімде? Енді мұнайғаннан кейін қандай сезімде боласың? Сәл көңіл күйің онша болмаған сондай кезде боласың ғой. Аха, окей. Енді сол перизат оң жаққа өтуіне не кедергі болып тұр? Сенімсіздік деп ойлаймын мен. Сенімсіздік. Сол сенімсіздік сезімі қай жеріңізде тұр? Тамағымда. Тамағымызда. Аха, не затқа ұқсайды? Тамағымда бір нәрсе тұрған сияқты. Бір нәрсе тұрған сияқты. Аха. Образ. Қандай образ? Ауыр нәрсе. Ауыр. Не затқа ұқсайды? Қатты ма, жұмсақ па? Үлкен ба, кішкентай ма? Қатылау. Үлкен емес, орташа. Ауыр, қатты, орташа нәрсе да. Түсі қандай? Түсі. Қандай? Қара. Қара. Окей, окей. Енді осы сенімсіздік бейнесіндегі қара, орташа, қатты, ауыр нәрсеге ойша сүңгейік, ойша кірейік. Үлкейтіп, ойша кірейік ішіне. И осы сезім бірінші рет неше жасында болды? Мектеп жасыңызда не болды, айта аласыз ба? Ол кезде алғашқы махаббат деген болады ғой. Алғашқы махаббат? Иә. Алғашқы махаббат. Иә, бір класта ма, басқа класта ма? Бір класта. Бір класта оқыдық, окей. Иә, сосын не болды? Ол басқа қалаға ауысып кетті. Шымкентке ол астанаға кетіп қалды. Басқа қалаға ауысып кетті. Иә, кетіп қалды. Кетіп қалды. И сол кезде пайда болды сенімсіздік сезімі. Иә. Сенімсіздік. Иә, мүмкін иә. Сол кезде нешінші класта едіңіз? Неше жаста едіңіз? 5-ші сынып. 5-ші сынып. 6 7 6-7. Где-то 12-13 жастамыз. 12-13 жастамыз. Сол кезде қандай негативті түйін жасадық? Ер кісілерге байланысты. Негативті ой қорытынды. Менде негізі негативті ер адамдарды жақсы көрмеу керек. Тек қана олар не болу керек. Ер адам жақсы көрсе, олар бағалана кетеді деген. Сол кезде 12-13 жасыңызда сондай ой түйін жасадыңыз ба? Жоқ, ол кезде ол кезде емес, ол кейін болған нәрсе деп ойлаймын, бірақ 12-13 жасындағы сіз қандай негативті ой түйін жасадыңыз? Ол кезде қыз көзіндер қосылмайды деген сияқты. Қалай? Жақсы бір-бірін жақсы көргендер қосылмайды. Вот, бір-бірін жақсы көргендер қосылмайды. Тағандай негативті түйіндер болды. Ой қорытындылар. Ол кезде ма? Қандай еске түсіп жатыр ма? Сол 12-13 жасыңызда. Иә, енді есіме келіп жатыр. Әйел қыз бала мықты болу керек, істеріне керек дегендей. Әйел адам қандай болу керек? Мықты болу керек. Әйел адам мықты болу керек, берілмеу керек, иә? Иә.
Әйелді мықты болу керек, берілмеу керек. Окей, бұл екінші наным сенің. Біріншісі шын сүйгенде қосылмайды. Екіншісі әйел адам мықты болу керек, берілмеу керек, батыл болу керек. Да? Окей, тағы да бар ма? Жоқ. Жоқ, я. Енді қараңыз, бізде осында екі наным сенім жұмыс жасап тұр. Біріншісі шын сүйгендер қосылмайды. То есть егер мен сүйетін жігіт болса, біз вообще қосылмаймыз, короче. И сәйкесінше мен сүймейтін жігіттерді тартам өзіме. Дұрыс па? Мүмкін, иә. Мен сүйуім мүмкін, бірақ мен сүймеймін оны. Или мен сүйсем, ол мені сүймеу керек. Вот. Иә. Солай түсіп отыр ғой. Сондай ау. Иә. Өйткені бізде сондай программа тұр ғой түйсігімізде. Шын сүйгендер қосылмайды. Шын сүйгендер қосылмайды, короче. Значит, или мен сүйім керек, или ол сүйі қажет. Бір жақтың махаббат. Окей. А екіншісі қандай? Әйел ол батыл болу керек, мықты болу керек, бермеу керек. То есть бұл көбірек еркек мінезге алып барады, дұрыс па? Еркектік гормонның көбеюіне, тестостеронның көбеюіне, ер энергиясының көбеюіне. И сәйкесінше сізге қандай жігіттер кездеседі? Кездестіреміз, тартамыз. Көбірек әйел энергиясы көбірек. Икемді, мойын сұңғыш, да? А ол онда еркек бізге ұнамайды. Иә, ұнамайды. Өз сөзінде тұрса жеңгем. Ары қарай алға менің мен ол емес, ол мені ары қарай тілжі мені сүймесе екен. Ол наоборот оған көңілім толмайды. Вот. Енді бұл жерде еркектер кінәлі ма? Жоқ. Жоқ, өйткені біз өзіміз соны іштей тартып жатырмыз, дұрыс па? Иә, дұрыс айтасыз, иә. Вот. Енді не істейміз? Не істейміз енді? Не істейміз? Өзгертеміз. Программаны өзгертеміз. То есть өзгертеміз деппін, сіз өзіңіз өзгерткіңіз келеді ма? Әрине, әрине. Бақытты болғым келеді. Захарова деп. Молодец. Молодец. Өте жақсы, қуаныштымын. Жақсы, онда бір қазақты бақытты қылуға себепкер болайық онда бүгін. Рахмет. Окей. Ендеше 12-13 жастағы сіз кішкентай өзіңіз дайын ба жаңағы өзінің ойын жаңартуға, өзгертуге? Дайын. Окей, тамаша. Жақсы. Қазір жүрегіңізден сұрап көріңіз, түйсігіңізден сұрап көріңіз. Жаңа бірінші шын сүйгендер қосылмайды деген негативті ой түйінді. Қандай позитивті сізді өзіңізді бақытты әйел, бақытты ана, бақытты отбасы құруға ықпал жасайтындай жаңа позитивті ой түйінге ауыстыруға болады? Түйсігімнен ба? Түйсігіңізден жүрең... сіз түйсікке байланысқа шығады кесіз ғой, иә? Түйсігіңізден сұрап көріңіз. Қандай жаңа позитивті, қайырлы, берекелі ой түйінге өзгертіп берсін? Өзгертіп бере алады. Ауыстырып бере алады. Позитивті жаңа ой түйінге. Жаңа ой түйінге. Қалай ауыстырамыз? Өзгертіп бере алады. Қалай өзгертіп бере алады? Бере аласың ба? Иә. Қалай өзгертіп бере аласың? Қазір. И жаңа ой түйін менің бақытты ана, бақытты жаңағы әйел болуыма ықпал жасайтындай болсын. Менің жаңа ой түйін. Жаңа не дедіңіз? Ой түйін. Жаңа ой. Менің бақытты әйел болуыма ықпал жасасын. Бақытты ықпал жасасын. Иә.
Күтеміз. Жарайды. Бірінші келген ой. Бірінші Ал қандай ой келді? Бірінші жарайды, сен дайын бол деген. Окей. Дайын бол. Недатқа дайын бол деп отыр. Бақты, ана бақты болғы. Окей, онда жаңа ой түйініміз мен бақытты әйел, бақытты ана болуға дайынмын. Солай ма? Иә. Қабылдаймыз ба? Бақыттыны қабылдаймын. Қандай сезім Қабылдаймын. тудырады бұл жаңа ой түйін сізде? Әрине бақытты болған кезде әрдайым күліп ойнап жүресің. Өзіңді еркін сезінесің, жеңіл сезінесің. Окей, онда қабылдайық. Терең Қабылдаймын. демаламыз. И дем шығару барысында қабылдаймын. Окей. Енді сізде реакция бар ма? Шын сүйгендер қосылмайды дегенге. Жоқ. Реакция жоқ, иә? Супер. Қосылмады. Супер. Тамаша. Молодец. Енді екіншісін өзгертейік. Әйел деген бекем болу керек, мықты болу керек. Тағы қандай еді? Сезімге берілмеу керек. Сезімге берілмеу керек, чаным ау, сезімге берілмесе не істеймін? Окей. Енді түйсігімізге тапсырма берейік. Осы негативті ой түйінді позитивке өзгертіп берсін. Жарайды, түсіндім. Менің ішкі түйсігім әйел мықты болу керек, сезімге берілмеу керек деген жаңа позитивті ойға өзгертіп бер. Күтеміз. Маған келіп жатқан жауап, сен оны қабылдап ал. Кімді? Ой, мен ойлаймын позитивті ойды. Аха, позитивті ойды қабылдау. Қандай позитивті ойларды қабылдаймыз? Қандай позитивті ойлар келіп жатыр? Әйел жайлы қандай позитивті ойлар келіп жатыр енді? Әйел мейірімді. Әйел мейірімді. Әйел нәзік. Нәзік. Әйел нәзік. Әйел нәзік. Әйел сымбатты. Әйел сымбатты. Әйел сұлу. Әйел сұлу. Әйел бақытты. Әйел бақытты. Тамаша, тамаша. Қандай сезім тудырып жатыр бұл жаңа ойлар? Әйел жақсы. Жақсы. Аха, қабылдаймыз ба? Қабылдайдың 12-13 жастағы кішкентай өзіңіз. Дайын ба қабылдауға? Дайын. Окей, терең дем аламыз. И дем шығару барысында қабылдаймын. Қабылдаймын. Супер. Супер. Қабылдаймын. Енді қандай ойда 12-13 жастағы өзіңіз? Бала, әйел баласы сұлу болу керек, нәзік болу керек, сымбатты болу керек, сезімін білдіре алу керек. Иә. Бақытты болу. Тамаша, тамаша. Енді қазіргі 37-демін дедіңіз ба? 37-демін бе? Иә, иә. 37 жасқа ораламыз осы жерге. Енді сол қолымыздағы жаңағы сіздің образ бейнеңіз өзгерді ма? Жеңіл болып қалды қолым. Менің қолым жеңілдеді, қолдарым жеңілдеді. Енді оң жаққа өтуге дайын ба? Дайын әрине. Өткі жереміз, қосамыз бір-біріне. И қабылдаймыз жаңағы екі қосылған образды қосып қабылдаймыз. Кеудемізге қойып қабылдаймыз. Сол кезде ерекше бір сезім болады. Ол сезім сол трансформацияның белгісі. Жаңа модельдің, жаңа программаның қабылдағанымыздың, орнатылғанның белгісі.
түшүндүм кандай. Супер. Супер. Мен тилектешкім өзіңіздің супер меніңізді табуға. Алла разы болсын. Армандайтын едім, осындай прямой эфирге шығып сізбен сөйлесуді. Арманыңыз орындалды, Аллаға шүкір. Иә, бұл арман орындалды деп сенбей отырмын. Бүгін рахмет сізге. Өзіңізге қандай сыйлық аласыз? Өзіме қандай сыйлық дейсіз ба? Өзіме бүгін ғана алған едім енді. Ол өзіме алған жоқ, үйіне алған едім. Өзіңізге бір енді қол өзіме жетімді. Тек өзіме ғана алуым керексің, иә? Қол жетімді бір кішкентай шоколад па, кофе ма, монша ма, массаж ба? Оны қазір алуым керек па? Оны тек ертең алсам ба? Бүгін ертең. Болады, иә? Болады. Міндетті түрде, иә? Бүгін өзіме, ертең болады. Сіз тренинг алдыңыз ба? Ал? Тренингке тіркелдіңіз ба? Жоқ, тіркелмедім. Қазір көріп отырмын тренингімді. Вот, тренингті сыйлауға болады ғой. иә иә вот тренингті сыйлауға болады. Еще қанша мен негізі кейде бір ойларымда болған еді, сізге бір жеке барсам да алмаса деп бір ойлар келген. Это знак, это знак. Ау, ол белгі. Енді прямой эфирге шыққаннан кейін ойлап жүрген прямой эфирде болмаса алматыға барамын ба деген. Аха, иә, жақсы, күтеміз, хабарласасыз ғой Камшат ханымға. Әрине, міндетті түрде. Рахмет сізге. Жақсы. Рахмет сізге. Шымкентке дұғай сәлем. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Қанша минут, қанша минут, қанша минут? 23 минут. 23 минутта, Аллаға шүкір, Алланың қалауымен 23 минутта бұл кісі не істеді? Өзінің неше 12-13 жастан бері шеше алмай жүрген мәселесін шешіп алды. Қандай жағдай болған? 12-13 жасында өзінің жақсы көретін алғашқы махаббаты басқа жаққа көшіп кеткен. Сол кезде ол негативті наным сенімдерді өзіне орнатқан, өзі орнатқан, ешкім сыртта орнатқан жоқ, өзі солай қабылдаған. Не деді? Шын сүйгендер қосылмайды. Все, кетті программа, өзіне өзі орнатып алды, шын сүйгендер қосылмайды, короче. Қай әйел сүйгісі келмейді? Қай әйел сүйгенді қаламайды? Дұрыс па? Барлық әйел қалайды, оны сүйген, ол сүйген. Не сәйкесінше программа қарсы шығып тұр. Ал екіншісі, әйел деген сезімге берілмеу керек. Иә, қыз бала сезімге берілмеу керек, ол мықты болу керек, бекем болу керек деп, өйткені сол кезде ана үзілді ғой енді, махаббатының қол үзілді сол кезде. Бүкіл қазіргідей WhatsApp жоқ, иә, қазіргідей видео звонок жоқ, да, интернет жоқ ол кезде. Сөйтіп ол өзінің сезімін, наверное, сол кезде тұншықтырды, иә, енді махаббат. Сәйкесінше мұндай әйелде бойында ер энергиясы көбейіп, әйел энергиясы азая бастайды, нәзіктік азаяды, сәндену азаяды. Ондай әйелге ер емес, әйел энергиясы көп еркектер жолға бастайды. А ондай еркек әйелге табиғатына ұнамайды. Вот. Окей. Күліп ойнап отырып трансформация жасап шықтыңыздар дейді. Ай, рахмет. Трансформация деген осы, керемет, Алла разы болсын. Қаншама адам адасып, әрбір жолда осы білім алып жүрмін, қайта қайта ұстаз керемет, аз уақытта қанша мәселені шешіп берді, Алланың қалауымен дейді. Әмин, рахмет. Айнұр ханым біздің PSP курсының түлегі, қазір уже кәсіби тұрғыда адамдармен жұмыс жасайды. Сіздің тиген салаңыз ақыл түйіске кіріп, қазір трансформация жасайын дейді. Молодец, молодец, өте қуаныштымын. Сонымен, достар, өздеріңіз көрдіңіздер, ешқандай қиындық жоқ. Бәрі де оңай, жеңіл. Трансформация жасау оңай, тек қана сізді жетелеп отыратын адам болса болды. Иншалла 25-ші желтоқсанда болатын тренингте мен сіздерге мақсатты түйсікке бекітуді үйретемін. То есть сол күні біз келесі жылға қойған мақсаттарымызды түйсікке бекітеміз. Бекітеміз. Реально бекітеміз. Содан кейін кедергілерді анықтаймыз. Қандай кедергілер бар? Кедергі бар ма? Жоқ па? Егер кедергі болса, сол жерде шешеміз. Шешеміз. Не үшін жүрміз?
шешу үшін жүрміз ғой деген екен баяғыда бір кісі. Вот. Сол 25-тен болатын тренингте асықпай отырып, шай мен шемішкені шаққандай біртіндеп шетінен шешуге тырысамыз. Мен сіздерге көрсетем, үйретем, жетелеп отырамын. Өз қадам-қадаммен жасалатын оңай жеңіл техника бар. Сіздерді мен жетелеп отырамын. Міндет түрде осылай түйістікке шықпаймыз. Бұдан да жеңіл техника бар. Бұдан да жеңіл техника бар. Оңай жеңіл түрде ішкі түйсігімізге мақсаттарды бекітіп, жаңа қадамдарды анықтап, сөйтіп келер 23-ші қоян жылына дайын мақсатпен кіреміз. Инша Алла. Кестік па? Кімде қандай сұрақтар бар тренингке байланысты, қалай қандай тарифтер бар, онлайн қанша офлайн қанша айтпақшы. Бүгін ертең жеңілдік сақталады. Ертең түнгі 12-ге дейін жеңілдікпен тіркелуге болады. Одан кейін баға көтеріледі. Баға көтеріледі. Окей, кестік па? Енді осы нөмірге WhatsApp-қа жазып, толық ақпарат алуға болады. Видеоның астында да ақпарат қалдырамын. Жақсы. Қайталап көруді сұраймын. И осы эфирді мына жерде подлицаны басып, бірнеше достарыңызға жіберіп қоюларыңызды сұраймын. Келер жылға мақсат қою жайлы күшті эфир деп жазсаңыздар, или блоктарды шешуге арналған эфир деп жазсаңыздар болады. Окей? Енді бізде 3-ші бөлім қалды. 3-ші бөлімде біз жаңағы потенциалды қосудың 3-ші қадамы бар. Ол не? Қабілетті іске қосу. Қалай біз қабілеттерді іске қосамыз? Соған байланысты тағы бір эфир өтсем деп ойлаймын жаңа жылға дейін. Сау болыңыздар. Қайырлы түн.